Маман болжам жасады. Қазақстандықтарды желтоқсан айында не күтіп тұр? Желтоқсан айында елдер шекарасын жауып, локдаун, яғни карантин жариялау мүмкін. Сондай-ақ, азық-түлік бағасы қымбаттап, тапшылық қолдан жасалады деген болжам бар. Белгілі қазақстандық астролог Ирина Әбдірайымова қыстың алғашқы айына болжам жасады деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Қандай қиындықтар күтіп тұр? Әбдірайымованың айтуынша, желтоқсанда вакцинация мәселесі өзектілігін жоғалтпайды. Керісінше, халықты коронавирусқа қарсы егуге баса мән беріледі. Айдың екінші жартысында және қаңтардың бірінші онкүндігінде әлем елдерінде локдаун жарияланып, шекара жабылуы мүмкін. Сонымен қатар, азық-түлік бағасы өсіп, тапшылық қолдан жасалады деп болжады маман. Сонымен қатар, осы айда банк жүйесінде елеулі проблема болуы мүмкін. Сол себепті, желтоқсан мен қаңтар айларында үйіңізде қолма-қол ақша болғаны дұрыс. Бұдан бөлек, мұнай нарығында, биржада да тұрақсыздық байқалады. Ең дұрысы, осы айда ешкімге қарыз бермеу. 4-ші желтоқсанда күн тұтылды. Оның әсерінен, әсіресе айдың бірінші онкүндігінде жалған ақпараттардың көзі көбейеді. Бұқара санасын бұрмалау. Нағыз ақпараттық соғыс шағы туады. Бұл кезеңде әлемдік аренада да, жеке өмірде де басталатын экономикалық және заң даулары ұзаққа созылып кетуі мүмкін. Жалпы, қаржы, ортақ бизнеспен байланысты жаңа істер үшін сәтсіз кезең деп ескертті жұлдызнамашы. Астрологтың болжамынша, желтоқсанда Плутонның ықпалымен кей адамдардың көзқарасы өзгереді. Ішкі бір трансформациядан өтеді. Өзгеріске іште дайын жүрген жандар бұл мерзімді еш шығынсыз өткізеді. Маманның айтуынша, 15 мен 20 аралығында туылған тау ешкі, тоқты, шаян, таразыларға тәуекелдерге бармай, өте мұқият болуға кеңес берді. Ал осы кезеңде өмірге келген сары шаян, балық, торпақ, бикештер табысқа кенеледі. Десе де, оларға да сақ болған абзал. Сонымен қатар, желтоқсан айында логика, табандылық, төзімділік, ой қорыту іске қосылады. Барлық ақпараттарға талдау жасап, ой елегінен өткізген жөн. Желтоқсан күндеріне болжам. 3-ші және 4-ші желтоқсан. Көңіл күй тұрақсыздығы. Әр естіген, оқыған ақпараттарды сүзгіден өткізіңіз. Өйткені, 8-ші желтоқсанға дейін алданып қалу және қате шешім қабылдау ықтималдығы сақталады. Бұл әсіресе 6-7 желтоқсан күндерінде ерекше сезіледі. Ұмытшақтық, ойдың шашыраңқылығы, салғырттық, алаңға сарлық, ақыл ой және жазбаша жұмыс, сауда, инвестиция, қарызға ақша беру, дәрігерге қаралу үшін қолайсыз кезең, көлік апаты, су, дәрі, ішімдікпен байланысты жазатайым оқиғалар болуы ықтимал. Ақша мен сапарларға қатысты мәселелерге баса назар аударған жөн. 8-і және 9-ші желтоқсан. Ашушаңдық, қоқаңдоқы байқалады. Басшылықпен жанжалдасып қалуыңыз мүмкін. Жоғары органдардан көмек сұрауға қолайсыз кезең. Тауешкі белгісінде Венера мен Плутон қосылады, ал бұл эмоционалдық тұрақсыздықты білдіреді. Плутонның энергиясы әлдеқайда күшті. Ғашықтардың сезімі күшейіп, жаны өзгерісті қалайды. Венера – махаббат, Плутон – физикалық махаббат. Жалынды сезім, махаббат қызықтары, жаңа таныстық айы. Бұл кезеңде сезімталдық арта түседі. Көңіл жарастырған қыз-жігіттердің қарым-қатынастары мәнді бола түседі. Барлық кемшілік, кедергілер мен тыйымдар ұмытылады, бірақ бұл мерзімде көзге шөп салуда көбейеді, сондықтан астролог қыздар мен әйелдерге мұқият болуға кеңес береді. Сондай-ақ, бұл уақытта адамдар шектен шығуы мүмкін, сол себепті шыдамдылық танытып, бәрін сынаудан аулақ болыңыз. Өйткені, өкпе-реніш ұзаққа жалғасатын жанжалға кеп соғуда ғажап емес. Айдың соңына дейін алимент, мұрагерлік, ортақ ақша мен байланысты мәселелерді шешуге тура келеді. Акция, спекуляция, биржа, қаржы мәмілесі, қарыздық операцияларға мұқият болу керек. Шығармашылық, сән-салтанат заттарының саудасы үшін сәтті кезең. Көп адам қомақ шашы сатып алуы мүмкіндігі не болады, әсіресе бұл шаяннан басқа жер бетіндегі су белгілерінің барлығына қатысты. Ал тоқты, шаян, таразды зодиак белгілеріне қырағы болған абзал. 9-ы, 10-ы, 11-ші желтоқсан күндері. Сезімталдық, қамқорлық, көңіл бөлу, түсіністік таныту, жан ашу. Жақсы серік тауып, философиялық діни тақырыптарға әңгімелесуге құлшыныс оянады. Басшылыққа өтінішпен жүгінуге болады. Бірақ 12-ші желтоқсанда берілген уәдеге көп сенбеңіз. Сізді еріксіз алдап кетуі мүмкін. Ал 13-ші желтоқсаннан бастап, айдың соңына дейін адамдар кез келген ақпаратқа сыни көзбен қарайды, иллюзиядан арылады, талдау жасайды. Болашаққа жоспар құрып, мақсатқа қол жеткізу үшін стратегиясын әзірлейтін уақыт. 14-ші желтоқсаннан бастап митингтер,
қызу пікірталастар жиілейді. Жаңа бірлестіктер құрылады. Бірақ, бір мезетте бірнеше іс бастап, өз күшіңді асыра бағалып, қарсыластарыңды осал санаудың қажеті жоқ. Саяси деңгейде және жеке өмірде бостандық пен әділеттілікке күрес байқалады. 18 және 19 желтоқсан күндері. Құндылықтарды қайта бағалау, ұмытылған немесе аяқталмаған іске қайта оралу, бұрынғы сүйіктіңізбен қауышу, бұрынғы күйеуіңіз немесе бұрынғы әйеліңізбен қайта араласуыңыз мүмкін. Бұл кезеңде қарызға берген ақшаны қайтарып алу қиынға соғады. Некелесуге, сауда келісімін бекітуге, қаржылық операциялар жасауға қолайсыз кезең. 20 желтоқсан. Қызықты кездесулер, жаңа ақпарат, ниеттес адамдармен кездесу, оптимизм. Ал 21 желтоқсаннан айдың соңына дейін Сатурн, Уран энергиясының ықпалында боламыз. Жаңылсу, эмоцияға берілу, дау-жанжал, қарым-қатынас дағдарысы, шығындар, кедергілер, ортақ ақшаны бөлісудегі қиындықтар. Алайда Марс Сатурн энергиясының әсерінен адамдар шыдамдылық танытып, еңбекпен бәрін жеңуге тырысады, сүюді және сүйікті болуды қалайды, әдемілікке ұмтылады. Шығармашыл жандардың шабыт ойына түседі. Жалпы, желтоқсан айы шығармашылық, қайырымдылық, рухани істер үшін, сүйген жанға сезімін білдіру үшін таптырмас ай. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.